армысыздар, ревью бағдарламасы басталды. Айқының жұлдызға арнаған жұмысы көшірме клиптердің қатарына кірді. Көзі қырағы көрермен әншінің келіншегі бой көрсеткен видеосын плагиат деп пайымдаған. Өйткені Төлепбергеннің туындысында 91-ның бейнебаянындағы ұқсастықтарды байқапты. Дәл осы видео жарыққа шыққалы Айқын мен Жұлдызды жұрт сынаудан шаршаған емес. Бұл жолы атышулы жұптың хейтерлері клиптің локациясынан таныс кадрларды көз шалып қалған. 91-ден қалған локациялар күшті кетіпті. Ерболат Беделхан локациямен көмектескені үшін ғана лайк басамын. Маған Найджаван клиптары ұнатты. Сонымен ойладым, бұл әнге келетін бейнебаян осы Ерболат түсіру керек деп Ерболатпен сөйлестім. Найджаван клиптары өзгеше ғой, сондай ғып стильді түсіргім келді толығымен. Айқын өзіне тағылған айыпты жоққа шығармағанымен клиптің режиссері Ерболат Беделханның жауабы тым басқа. Жоқ, бұл 91-ге ұқсамайды, себебі Айқын мен 91-дің енді өнері бағыты екі бөлек. Айқынның клипіндегі кадрларды көшірмеге балаған көпшілік енді әуеннің де ұрланғанын аңғарыпты. Плагиат, кара, половина. Айтпақшы, өзге ұлттың әніне жиендік жасағандардың қатарында Жанболат пен Жазира да бар. Бұл дуэт шетелдік шығарманы шырқап қана қоймай, автор ретінде отандық сазгердің аты жөнін жаздырған. Ал Сәдуақасова авторлық құқық аясындағы жауапкершілікті жақсы біледі. Сондықтан музыкасын мұқият тыңдайды екен. Өткен жылы қырғыз композиторының әнін шырқаған Бикеш тың тректің тұңғыш орындаушысы. Ешқандай проблема болмайды. Өзім естіген кезде барлығын тексердім. Ең бастысы өзім естігенде мен ешқай жақтан алынбағанын, ол әннің және де жаңадан жазылғанын өзім көрдім. Алматыға